بسم الله الرحمن الرحيم وما كان هذا القرآن Бұл Құран Алладан өзге біреу тарапынан өтірікке шығарылмақ емес. Керісінше, ол өзінен алдыңғыны растаушы және әлемдердің Раббысынан екендігі күмәнсіз кітапты егжей-тегжейлі түсіндіруші. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қадірлі көрермендер, мінекей өздеріңізге арналған Құран оқып үйренейік атты бағдарламамыздың 45-ші сабағын бастағалы отырмыз. Кітап дәптерлеріңізді алып сабақты бастауға әзір отырыңыздар. Біз бүгін сіздермен сабағымызда араб тіліндегі қамари әріптерін үйренетін боламыз. Олай болса сабағымызда әдеттегідей үй жұмысынан бастайық. Үй жұмысы. Үй жұмысы сіздерге алдыңғы сабақта өткен шәмси әріптерін жаттау және жазып келу берілген мысалдарды. Жазу ережелерін сақтаңыздар, Енді бізде өткен сабағымызда үйренген шәмси әріпі қаншау? 14 әріп, Олай болса, сол 14 әріпке берілген мысалдарды оқиық. Кім оқиды бірінші? Азат? Ат-табау, ас-самару, Машалла. ат-тахолу, аз-захабу, Дұрыс. ар-росоду, аз-забаду, ас-сафару, аш-шаджару, ас-софару, ат-торору, Келесі? ат-толабу, аз-зуфару, al-lahabu, an-nasabu, as-somadu, huwa-at-taba'u, huwa-ath-thamaru, Машалла. huwa-ad-dakhlu, Машалла. Рүстем? هو الزخب هو الرصد هو الزبد هو السفر هو الشجر Машалла. Ернұр? هو الصفر هو الضرر هو الطلب Машалла. هو الظفر هو اللحب Машалла. هو النسب هو الصمد Машалла. Өткенді қайталау. Қол көтеріп жауап береміз. Азат? az-zabadu, Машалла. Отыра ғой. Ернұр? النسب Машалла. Отыра ғой. Айдын? al-hab, Жоқ. Азат? al-lahab, Al-лахабу, Машалла. Отыра ғой. Бисмилlah. Ернұр? هو السفر Машалла. Отыра ғой. Азат? at-takhlu, Машалла. Отыра ғой. Өткен сабақты қайталап жүреміз, жақсы ма? Ат-табау, ас-самару, ад-дахолу, az-захабу, ар-росаду, az-забаду, ас-сафару, аш-шаджару, ас-софару, ад-дорору, ат-толабу, الظفر اللهب النسب الصمد هو التبع هو الثمر هو الدخل هو الذهب
هو الرصد هو الزبد هو السفر هو الشجر هو الصفر هو الضرر هو الطلب هو الظفر هو اللهب هو النسب هو الصمد. Жаңа сабақ. Бізде бүгінгі жаңа сабағымыз. Алдыңғы өткен сабағымызда біз араб әріптерін екі топқа бөлгенбіз. Біреуі шәмси, екіншісі қандай еді? Камария. Қамария. Бүгінгі өтетіміз қамария әріптері. Қамария әріптері. Бұл қамария әріптері де бізде 14 екен. Қамар. Қамар сөзі ай деген мағына береді. Ал қамари айлық, яғни айлық. Енді қамари әріптері дегенде бұл жерде қазақша мағынасы қамари әріптер, айлық әріптер, яғни ай әріптері. Енді осы қамари әріптеріне жататын әріптер әлиф, б, джим, х, хо, айн, ғойн, ф, қоф, кәф, мим, вау, хи, я. Не осы әріптер қамари әріптеріне жатады. Біздің алдыңғы сабақта өткен шәмси әріптерінің ережелері қандай еді? Егер де оған шәмси әріптеріне әлиф пен ләм жалғанатын болса, қалай болады? Ол содан ләмнен кейінгі әріп екі еселенеді. Ләмнен кейінгі әріп, мысалға робба сөзін аламыз, е? Роб, міне. Роббун сөзін алдық. Бізде ро әріпіміз, ләмнен кейінгі ро әріпіміз екі еселенеді. Өзінің фатхасы қойылады. Кейін он, яғни тәнуин екі дамманың біреуі алынып тасталады. Сонда бізде не шығатын еді? Әр-роббу шығатын еді. Әр-роббу. Ал енді қамари әріптеріне жалған кездегі ереже мынандай екен. Егер де біздің әлиф-ләміміз, әліміз қамари әріптері. Егер қамар деген сөзге жалғанатын болса, қамарун. Нәтижесінде тек қана мына жердегі сүкін бізде кейін мына жердегі сүкін алынып тастайтын еді, шәмсиде. Яғни мына жерге сүкін қойылмайтын еді. Ал бұл жерде сол сүкіні қалады өз орнында. Тек қана өзгеріс соңындағы екі дамманың біреуі түсіп қалады. Яғни бізде қараңыздар. Әл қомар. Әл қомару. Түсінікті ма? Екеуінің ерекшелігі. Шәмсиде ләмнің үстінде сүкін қалмай түсіп қалады. Екінші әріпке тәшдид қойылады. Және дамма, екі дамманың біреуі түсіп қалады. Ал қамариде, яғни қамари әріптерге жалғанғанда бізде сүкін орнында қалады. Тәшдид қойылмайды. Және дамма, яғни екі дамманың біреуі ғана қалады. Енді осы қамари әріптеріне берілген мысалдарды оқимыз. Бірінші мен оқимын, мұқият қарап отырыңыздар. Әл-арду, әл-бәрқу, әл-жәмру, әл-халқу, әл-хосру, әл-асру, әл-ғозлу, әл-фәрқу, әл-қабру, әл-кәрму, әл-мәтну, әл-вәджху, әл-хамсу, әл-яуму, әл-әләм, әл-бәләд, әл-жәмәд,
الحلم الخبر العمل الغضب الفلك القمر الكمل المثل الوطن الهرم اليمن الباطن الجاهل الحالم الخالق العالم الغابر الفاتح القادر الكاتب الماهر الواكل الهابط اليابس البليغ الجميل الحميد الخريف العميد الغريب الفريد القديم الكثيف الملك الوكيل الهشيم. Енді бәріміз бірге. الأرض الأرض البرق البرق الجمر الجمر الحلق الحلق الخسر الحسر العصر العصر الغزل الغزل الفرق الفرق القبر القبر الكرم الكرم المتن المتن الوجه الوجه الهمس الحمس اليوم اليوم الألم الألم البلد البلد الجمد الجمل الحلم الحلم الخبر الخبر العمل الألم الغضب الغضب الفلك الفلك القمر القمر الكمل الكمل المثل المثل الوطن الوطن الهرم الحرم اليمن اليمن الباطن الباطن الجاهل الجاهل الحالم الحالم الخالق الخالق العالم العالم الغابر الغابر الفاتح الفاتح القادر القادر الكاتب الكاتب الماهر الماهر الواكل الواكل الهابط الحابط اليابس اليابس البليغ البليغ الجميل الجميل الحميد الحميد الخريف الحريف العميد الحميد الغريب الغريب الفريد الفريد القديم القديم الكثيف الكشيف الملك الملك الوكيل الوكيل الهشيم. الحشيم. ما شاء الله. жаттығу الأرض البرق الجمر ما شاء الله. الحلق الحسر العصر الغزل الفرق القبر الكرم ما شاء الله. المتن الوجه الحمس ما شاء الله. أيضا الأرض البرق الجمر ما شاء الله. الحلق الخسر العصر الغزل ما شاء الله. رستم الأرض ما شاء الله. البرق الجمر الخلق الحسر العصر الغزل ما شاء الله. يرنور الأرض البرق ما شاء الله. الجمر الحلق الخسر العصر الغزل. Дұрыс. Азат. Екінші жолда. الفرق القبر Шала. الكرم المتن الوجه
الخمس Машалла. اليوم Машалла. Айдан. فرق Машалла. القبر Мгм. الكرم Мгм. المتن Мгм. الوجه Мгм. الخمس Мгм. اليوم Мгм. Машалла. Рустем. الفرق Мгм. الكبر Машалла. الكرم Мгм. المتن Мгм. الوجه Мгм. الخمس Мгм. اليوم Машалла. Ернур. الفرق Мгм. القبر Машалла. الكرم المتن الوجه Мгм. الحمس Мгм. اليوم Машалла. Қазір үшінші жол. الألم Мгм. البلد Машалла. الجماد Мгм. الحلم الخبر Мгм. Машалла. العمل Мгм. الغضب Мгм. Айдан. الألم Мгм. البلد Мгм. الجماد Мгм. الحلم Машалла. الخبر Мгм. Дұрыс. العمل الغضب Мгм. Әл-ғұдаб. Машалла. الغضب Рустем. العلم Мгм. البلد Машалла. الجمد Мгм. الحلم Мгм. الخبر Мгм. الغمل Мгм. الغضب Мгм. Ернур. الألم البلد Мгм. الجمد الحلم Мгм. الخبر Дұрыс. العمل Мгм. Әл-ғұдаб. الغضب Дұрыс. Төртінші жол қазақ. الفلك Мгм. القمر الكمل المثل Машалла. الوطن Мгм. الحرم اليمن Өте жақсы. Айдан. الفلك Мгм. القمر Мгм. الكمل Мгм. المثل Машалла. الوطن Мгм. الحرم Мгм. اليمن Машалла. Рустем. الفلك Дұрыс. القمر Мгм. الكمل Мгм. المثل Мгм. الوطن Мгм. الحرم Дұрыс. اليمن Машалла. Ернур. الفلك Мгм. القمر Дұрыс. الكمل المثل Машалла. الوطن Дұрыс. الحرم Мгм. اليمن Дұрыс. Бесінші жол қазақ. الباطن Машалла. الجاهل Мгм. الحالم الخالق Мгм. العالم الغابر Машалла. الفاتح Мгм. Айдан. الباطن Мгм. الجاهل Машалла. الحالم Дұрыс. الخالق Мгм. العالم Мгм. الغابر Машалла. الفاتح Мгм. Рустем. الباطن Мгм. الجاهل Дұрыс. الحالم Дұрыс. الخالق Дұрыс. الغالم Дұрыс. الغابر Дұрыс. الفاتح Дұрыс. Ернур. الباطن Мгм. الجاهل Дұрыс. الحالم Машалла. الخالق Мгм. العالم Машалла. الغابر Дұрыс. الفاتح Мгм. Келесі жол қазақ. القادر Дұрыс. الكاتب Мгм. الماهر Машалла. الواكل Мгм. الحابط Әл-хабит. الحابط Мгм. اليابس Мгм. Машалла. Айдан. القادر Әл-қадир. الكاتب Әл-катиб. الكاتب Мгм.
الماهر الماهر Dürüst. الوا الواكل Dürüst. الحابط Bit. اليابس. اليابس Qaytadan. اليابس Maşallah Rüstem. القدير القادر. Qarаңыз mına sozlar. القدير Qaytadan. القدير Maşallah. ال- الكان Sozlar. الكاتب. الكاتب الماهر Dürüst. الواكل Dürüst. الحابط Maşallah. ال- اليابس Yürünür. القادر Dürüst. الكاتب Çok kıymes bu. الكاتب الماهر الواكل Dürüst. الحابط اليابس Maşallah. Azat. البليغ الجميل Maşallah. الحميد Dürüst. الخريف Dürüst. العميد Dürüst. الغريب Dürüst. Aydın. البليغ الجميل Mhm. الحميد Dürüst. الخريف Mhm. العميد Dürüst. الغريب Maşallah Rüstem. البليغ Mhm. الجميل Mhm. الحميد Dürüst. الخريف Dürüst. الغميد الغريب Mhm. Dürüst maşallah. Yernur. البليغ Maşallah. الجميل Mhm. الحميد Dürüst. الخريف Maşallah. العميد Mhm. الغريب Maşallah. Azat sonuç ol. الفريد Dürüst. القديم Mhm. الكثيف Mhm. الملك Dürüst. الوكيل Mhm. الحشيم Dürüst. Aydın. الفريد Mhm. القديم Mhm. الكثيف Mhm. الملك Mhm. الوكيل Mhm. الحشيم Dürüst. Rüstem. الفريد Mhm. القديم Mhm. الكثير. الكثيف Mhm. الملك Maşallah. الوكيل Mhm. Haşim. الحشيم Dürüst. Yernur. الفريد الفريد. الفريد Yok sizin deyin nerede şu temiz buldu. الفريد. الفريد Maşallah. القديم Mhm. الكثيف Dürüst. الملك Mhm. الوكيل Dürüst. الحشيم Maşallah. الأرض البرق الجمر الحلق الخصر العصر الغزل الفرق القبر الكرم المتن الوجه الهمس اليوم الألم البلد الجمد الحلم الخبر العمل الغضب الفلك القمر الكمل المثل الوطن الهرم اليمن الباطن الجاهل الحالم
الخالق العالم الغابر الفاتح القادر الكاتب الماهر الواكل الهابط اليابس البليغ الجميل الحميد الخريف العميد الغريب الفريد القديم الكثيف الملك الوكيل الهشيم. Қорытынды. الأرض الأرض البرق البرق الجمر الجمر الحلق الحلق الخسر الخصر العصر العصر الغزل الغزل الفرق الفرق القبر القبر الكرم الكرم المتن المتن الوجه الوجه الهمس الحمس اليوم اليوم الألم الألم البلد البلد الجمد الجمل الحلم الحلم الخبر الخبر العمل الحمل الغضب الغضب الفلك الفلك القمر القمر الكمل الكمل المثل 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 تلشغط المثل المثل الوطن الوطن الهرم الحرم اليمن اليمن الباطن الباطن الجاهل الجاهل الحالم الحالم الخالق الخالق العالم العالم الغابر الغابر الفاتح الفاتح القادر القادر الكاتب الكاتب الماهر الماهر الواكل الواكل الهابط الحامد اليابس اليابس البليغ البليغ الجميل الجميل الحميد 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 الخريف الخريف العميد العميد الغريب الغريب الفريد الفريد القديم القديم الكثيف الكثيف تلشغط الكثيف الكثيف الملك الملك الوكيل الوكيل الهشيم. الحشيم. Машалла. Бүгінгі өткен қамар әріптерін түсіндіңіздер ма? Үйге тапсырма. Бірінші тапсырма бүгінгі өткен қамар әріптерін жаттау. Екінші, осы қамар әріптеріне берілген мысалдарды оқу. Үшінші, осы мысалдарды дәптерге көшіріп жазу. Құранда 30 аяттан тұратын оқыған адамына күнәсі кешірілгенше шапағат ететін сүре бар. Ол Табаракаллази биядихил мульк. Мінеке құрметті көрермендер, өздеріңізге арналған Құран оқып үйренейік атты бағдарламамыздың 45-ші сабағы да өз мәресіне келіп жетті. Келесі сабағымызда жүздескенше Аллахтың амандығында болайық ағайын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алладан келген ақиқат, Құранды білу парызың, адаспай сонда жас ұрпақ, ақылмен басар әрісін. Ынтаңды салып оқысаң, сауап бар әрбір әріпке, көңілге иман тоқысаң, Раббыңның сөзін дәріпте.